Абай жолы роман эпопеясында жазушы 19 ғасырдағы қазақ халқының өмір салтын, заман шындығын бейнелей келе сол қилы замандағы Абайдың ақындық өнері мен азаматтық өмірін, жалпы Абай тұлғасының дамып қалыптасу заңдылығын баян етеді. Бірінші кітапта өмірдің қаталдығы мен қоғамның ымырасы заңдылығын жаңа сезініп келе жатқан бала Абай жасына, тәрбиесіне, тәжірибесіне, қоғамдық арманына лайық өзіндік ерекшеліктермен көрінеді. Екінші кітапта Абайдың ақындық өмірге қадам басуы, шөж ақынмен кездейсоқ кездесуі, барлас ақынның үлгісі, орыс оқығандарының ықпалы, олармен пікірлес болу және туған халқының әлеуметтік өміріндегі әділетсіздікке қарсылық сияқты мотивтерден туындайды. Ал үшінші кітапта Абайдың азаматтық, ақындық тұлғасы қалыптасып, оның айналасына жанашыр жұрт пен ақын шәкірттерінің жиналуы және Абайға қарсы топтың озбыр әрекеттері, қазақ даласына Абай әкелген жаңалық, жарық күнге қарсылықтар баян етіледі. Мұнда Абай аға тұлғасы қалыптасады. Эпопеяның соңғы 4-ші кітабында Абайдың бүкіл қазақ даласына әділдігімен, шешендігімен, жанашырлығымен, ақындығымен танылуы, ақын шығармашылығының кемелденуі, Абай тұлғасының қалыптасуы көрінеді. Абайдың азаматтық, ақындық, ағалық тұлғасы бүкіл қалың қазақ халқының рухани өсуіне алып келеді. Мұхтар Әуезов Абай жолы эпопеясында Құнанбай табиғатын танытуда өз заманының саяси көзқарасы бойынша өмір шындығын бұрмалауға мәжбүр болған. Роман эпопеяны зерделей оқыған оқырман Әуезовтің Құнанбайды өз дәуірінің тіршілік тынысына сай өмір сүрген, бір басының қарама-қайшылығы жетерлік кейіпкер ретінде бейнеленгенін байқайды. Құнанбай бойындағы қаталдықтың төркінін жазушы әрден аңғартып отырады, себепсіз салдар жоқ екенін алыстан бағамдатады. Өмірде Құнанбай мен Абайдың арасы дәл эпопеядағыдай күрделі қарым-қатынаста болмаған. Мұны баласы Әбіш қайтыс болғанда шығарған арғатасы қажет деп басталатын жоқтау өлеңінен де аңғаруға болады. Романдағы Құнанбайдың ел билеусіндегі шеберлігі өзара бірлік табыс екенін, еліне жақсы танытқандығы, ел арасында араздық болса лезде жойып отырады, араздасқаны болса олжадан қалдырып жазалап өз ырқына көндіріп отырған. Құнанбайдың ел билеусіндегі жалпы өмірдегі әділ асыл қасиеттерін автор ашық айтып көрсете алмаса да, алыстан орағытып астарлы сөздермен кейіпкерлер аузына салып отырады. Мәселен, Бөжей, Байсал, Қаратай, байдалылар бір жиында мырза кім дегенде мырза Құнанбай, тағы біраздан соң шешен кім дегенде шешен Құнанбай, енді бірде жақсы кім дегенде жақсы Құнанбай деп өзара жауап береді. Сонда Байсал: "Уай, көкші, не оттап отырсың өзің? Шешен Құнанбай екен, мырза Құнанбай екен, жақсы Құнанбай екен, ендеше не көкіп алысып жүрміз онымен?" дегенде Қаратай: "Уай, Тәңір-ай, мен Құнанбайдың өзге жағынан мін тауып алысып жүрмін бе? Жалғыз-ақ не қылайыны жоқ қой, сондықтан кетіп жүрген жоқ па?" дейді. Міне, ел билеуде тапқырлық, әділдік, өткірлік, шешендік, мырзалық қасиеттер маңызды болса, Құнанбайға осы асыл қасиеттердің бәрі тән екенін әрбір оқырман іштей ұғына алады.